Тәуекел ет, үстем және рахымды Раббыңа. Ол Раббың сені көріп тұр ғой дейді. Қарас, иманына қандай, иманына қандай нұр құйып отыр да қазір. Ол сені көріп тұр. Қай уақытта? Хина тақум. Сен барып намазға тұрған кезіңде түнде. Қарас, қасыңда сахабаларың бар. Қайта-қайта бір сәждеден екінші сәждеге, сәждеден рукухқа, рукухтан жаңағы қиямға, қиямнан рукухқа ауысып атқан кездеріңді ол көріп тұр дейді. Қарас, сүйсінеді дейді сендерге. Құлдарымды қарашы деп та, қарас. Намаз оқып атқан кезде Алла жақсы көретін көрсетіп жатыр аят, қараңыз. Ол сені көріп тұр. Сен қиямға тұрған кезіңде және де сәжде жасаушылардың, жаңа сахабалар айтып отыр, бірге оқиды ғой енді кейде. Сәжде жасаушылардың арасында бір рүкіннен екінші рүкінге көшіп жатқандарыңды бәрін көріп тұр дейді. Қиямға тұруың, сәждеге баруың. Алла тағала намазға, намаз оқыған кезіңде Алла тағаланың назары сізде деп тұр ғой, құрметті жамағат. Міне, бұдан артық нәрсе